Армысыз құрметті көрермен, бұл мәжіліс лайф бағдарламасы. Бүгін біз төменгі палатада көтерілген маңызды тақырыптарға тоқталамыз. Эфирде мен Жадыра Медетбек. Қауіп қайдан демеңіз, Түркия мен Сирияда болған апат бізге сабақ болуы тиіс. Алматыда жыл соңына дейін 30-дан астам сейсмологиялық станция орнатылмақ. Олар жер сілкінісі қаупын егжей-тегжейлі зерттеуге және болжам жасауға мүмкіндік береді. Бұл туралы мәжіліс отырысында төтенше жағдайлар министрі хабарлады. Юрий Ильин Қазақстан аумағының 40%-дан астамы жер сілкінісіне бейім екенін айтты. Сондықтан сейсмостанциялар желісі бүкіл республика бойынша жұмыс істеу керек. Мынау сейсма және сел қаупы төніп тұрған Алматы қаласының тұрғындарын сақтап қалуға, сел қаупы және сейсма қауіпті аймақтарды өмірін сақтап қалуға. Мы знаем примерно точки эпицентров, где... Біз жер сілкінісі болуы мүмкін эпицентрдің нүктелерін білеміз. Табиғи апатты тіркеуге мүмкіндік беретін құрылғы автоматты түрде қалалар мен елді мекендерді хабардар ету жүйесіне ақпар жеткізуі тиіс. Жер сілкінісінің эпицентрінен елді мекендерге дейінгі толқынның жету уақыты бойынша ондаған секунд бірнеше адамның өмірін сақтап қалуға сеп болуы мүмкін. Сондықтан станциялар жұмысы бізге ауадай қажет. Юрий Ильин жер сілкінісінен болатын қауіптің алдын алудың бірнеше тәсілін айтты. Алдымен тұрғын үйлердің құрылысына мән беру керек. Құрылысшыларға қойылатын талапты да күшейту қажет. Осы тұста тиісті заңнама қайта қаралуы тиіс. Сонымен қатар министрлік арнайы жабдық сатып алуды жоспарлап отыр. Мұндай техника әлемнің көптеген елінде қолданылады. Ол нысанның апатқа төзімділігін анықтайды, деді министр. Жыл сайын үкімет су тасқынымен күреске 100-ден миллиард қаржы бөледі. Алайда нәтиже көңіл көншітпейді. Депутат Ғалымжан Елеуов үкіметке жолдаған депутаттық сауалында осылай деп атап өтті. Биыл Қызыл су батыстағы ағайынды әбігерге салды. Халық қалаулысының сөзінше Ақтөбе облысының Қобда ауданында 79 үй, дәмхана, мектептер мен спорт кешені және ойылда 70 баспанаға зақым келген. Ал батыс Қазақстан өңірінде Ақсай қаласы мен маңындағы ауылдарда 180-ге жуық үйді су басты. Ғалымжан Елеуов бұндай жағдай еліміздің өзге де өңірлерінде жыл сайын қайталанатыны қалыпты үрдіске айналды, деді. Сондықтан үкіметке су тасқынына қарсы бірқатар шараларды қолға алуды ұсынды. Біріншіден, үкімет жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Атырау облыстарында тасқыннан зардап шеккен барлық отбасыларға жедел түрде материалдық көмек көрсетуге тиіс. Екіншіден, тасқынның салдарынан баспанасынан айырылған азаматтарға жедел түрде үй салып беру басты міндет. Және еліміздің барлық аумағында су тасқыны қаупі бар жерлердің картасы жасалуы қажет. Үшіншіден, су тасқыны қаупі бар жерлердің барлығында тасқыннан қорғайтын дамбалар, контррегуляторлар, су өтетін өткелдер салу аса маңызды. Тасқының салдарымен күреспей, оның алды алу қажет. Екібастұз жылу электр орталығындағы ірі апат елесінде. Былтыр қыстың көзі қырауда жылу желісіндегі ақаулар Семей, Риддер, Қарағанды, Қостанай және өзге аймақтарды қыспақ қалды. Биыл жағдай түзеле ме? Нақты қандай шара атқарылды? Осы аптада энергетика министрлігі жылу энергетикасы туралы жаңа заң жобасын мәжілісте таныстырды. Қазақстанда көптеген жылу энергиясы орталықтары 50 жылдан астам уақыт бұрын пайдалануға берілген. Жылу энергиясы орталықтарының негізгі және қосалқы жабдықтарының, қазандықтарының, моральдық әрі физикалық тұрғыдан тозығы жеткен жылу желілеріндегі және жылуды тұтыну жүйелерінің тозу деңгейі 70%-дан асқан. Бұл қатерлі деңгей болып есептеледі. Депутат Еділ Жаңбыршин бұл нысандар кез келген уақытта істен шығуы мүмкін екенін ескертті. Тозығы жеткен инфрақұрылым салдарынан энергияның 1/3 желіде жоғалуда. Жылу энергетикасының жай-күйіне бірнеше министрлік жауапты. Депутат бірыңғай саясатпен біркелкі ұстанымның жоқтығын сынады. Салдарынан қазандықтар мен турбиналар уақытылы жаңартылмай, ескірген құбырлар бірінен соң бірі жарылуда. Дамуды жоспарлау тетіктерін жетілдіру өндірістік процестің барлық кезеңдерінде энергия тиімділігін артыру, ынталандыру қолданыстығы құқықтық олқылықтарды жабу үшін қажетті нормативтік құқықтық базаны қамтамасыз ету және жылы энергетикасы саласындағы заңнаманы бұзғаны үшін әкімшілік жауапкершілікті күшейту есебінен саланы реформаларды жүзеге асыру жоспарланды.
Энергетика министрі қолданыстағы норманың ол құтыстарын атап, саланы түбегейлі қайта қарау жоспарын ұсынды. Бүгінде елімізде жылу энергетикасы туралы жеке салалық заң жоқ. Министрдің айтуынша, басты мәселелер жылумен қамту нысандарына қатысты стратегиялық жоспардың болмауы, жауапкершіліктің жоқтығы және инвестицияның жеткіліксіздігі. Сонымен қатар техникалық міндеттемелердегі кемшіліктер елдегі жылу электроорталықтарының бүгінгідей халіне әкеп соқты. Мемлекеттік жағы меншіктегі жылу желілерінің жағы тозу деңгейі 54%, ал жеке меншіктегі 75%-ден асып тұр. Оған миллиардтан қаржы керек. Бірінші есеп бойынша, мысалы 75%-дан 100%-ға дейін 600 миллиард ақша керек екен. Ал 75%-дан 50%-ға дейінгі тозу жеткенге 1,8 триллион теңге ақша керек екен. Осы қаржыларды қайдан аласыздар? Что касается регионов, действительно деньги нужны. Аймақтарға қатысты айтар болса, қаражат керек. Әрбір нысан бойынша, мәселен, жылу электр орталығын қалпына келтіру жайында айтсақ, тозу деңгейі өте жоғары екенін түсінеміз. Жылу желілерін жаңғырту қажеттігі бар. Негізгі құрылғыларды жеткізу бойынша проблемалар бар. Тасымалдаушылар ресейлік және украиналық кәсіпорындар болғандықтан, көбі санкцияға ілігіп, өндірісін тоқтатқан. Энергетика министрі қайта жаңғырту мәселесі әрбір нысан бойынша жан-жақты қаралатынын жеткізді. Заңнаманы бұзған үшін жауапкершілік күшейтіліп, тариф белгілеу саясаты қайта қаралып жатыр. Жылуға назар аудармай келдік қой. Тариф көтерілмей, мен ойымша көптеген мәселелердің басын ашып алады заң жобасы. Және де мына депутаттардың тарапынан түсіп отқан ұсыныстар, оның бәрін негіздейтін болсақ, жалпы қаралып болғаннан кейін жақсы заң болады деп осындай ұстанымда. Тариф енді міндетті түрде өзгеретін шығар деп айтып отыр. Енді өзгеруге тиіс, өйткені бүкіл заттардың бәрі қымбаттап отыр, көріп отырсыздар, айлық көтеріп отыр. Ал екібастұздағы ахуал бақылауда. Жауаптылар қылмыстық іс тергеліп жатқанын айтты. Жылыту маусымы аяқталысымен жөндеу жұмыстары басталады. Бүгінде Қызылорда қаласында жаңа электр станциясы салынуда. Түркістан облысында қуаттылығы 1000 мегаватттық газ станциясы бой көтереді. Алматыда екінші және үшінші жылу электр орталықтарын салу жөнінде келісімшарт жасалды. Осылайша әр аймақтың жылу энергетикасын дамытудың жоспары әзірленіп бекітіледі. Жылу желілерін бақылау міндеті жергілікті атқарушы органдарынан атом және энергетикалық қадағалау комитетінің құзырына беріледі. Рухани Асқар, Ерлан Наурызбаев, Елдар Иманғазы, Мәжіліс Лайф. Үйі жоқтың күйі жоқ. Елімізде қол жетінді баспана өзекті мәселенің бірі. Ал халықтың тұрғын үймен қамтамасыз ететін мемлекеттік бағдарламалар қол жетінді болмай тұр. Баспана базынасы мәжілістің жалпы отырысында көтерілді. Депутат Дәулет Мұқаевтың айтуынша, жас отбасы тұрғын үй бағдарламасының бастапқы жарнасы 10%-дан аспауы керек. Бүгінде ол 50%. Жастарға мұны жинау оңай емес әрине. Ал 7-20-25 аты бар, бірақ заты жоқ бағдарламаға айналуы мүмкін деді мәжілісмен. Жоба жұмыс істеп тұр деп есеп беріп, бірақ несие беруді шектеген бағдарлама операторын сынға алды. Осы тұста баспана бағдарламаларына өзгеріс енгізуді ұсынып, депутаттық сауал жолдады. Құнанбай Қалдыбек Астана қаласының тұрғыны, жасы 27-де, қазір пәтер жалдап тұрады. Осыдан 2 жыл бұрын баспана хит бағдарламасы арқылы үйлі болуды көздеп 2019 жылы өтінім берген. Алайда көрсетілген талаптардың жалақы санатына сай келмепті. Одан бөлек несиенің қайтарым сомасы мен ай сайынғы төлем мөлшері тым көп болды. Кейіннен табысымды арттыру бағытында бірнеше жұмысты қолға алып қайта өтінім беруге талпынғанда бағдарламаның тоқтатылғанын білдім. Жанып тұрған үмітім өшті де кетті, дейді ол. Баспана хитқа мен тапсырдым, бастапқа 20%. Мен оған өтпедім. Өйткені банктың проценті көп болған сайын, саған одобрение дейді, саған беретін ақшалары процент көбейген сайын ол азая береді. Неге дейсіз? Өйткені процент көп қой, мысалға 20 миллион ақшасаң, мысалға 10%-пен алсаң 20 миллион ақшаң, даже 10%-ке шаққан өзінде где-то 40-50 миллион қайтарып бересің сен 15 жылда. Сен 200-250 мың төлеуің керексің, сен өзің 200-250 мың зарплата аласың. Сонда квартираға төлеп, аштан ашып отырасың ба, еш жаққа бармай. Ол мүмкін емес қой, былай қарасаң. Иә, халықты баспанамен қамтамасыз етуде түрлі жобалар мен бағдарламалар іске асырылуда. Бірақ қолжетімді болмай тұр. Сәйкесінше, игілігін көріп жатқандардың саны аз. Бұл мәселені парламент мәжілісінің отырысында Дәулет Мұқаев көтеріп, депутаттық сауал жолдады. Ол жас отбасы тұрғын үй бағдарламасының бастапқы жарнасы 10%-тен аспауы керектігін алға тартты. Себебі 50% жарнаны жинау жастарға қиындық тудырады. Ал бақытты отбасы бағдарламасы бойынша аймақтарда кредиттеу мөлшері 15 миллион теңге деп белгіленген. Бұл
ақшаға көп балалы жанұялар тек бір бөлмелі пәтерді рәсімдей алады. Сондықтан депутат мемлекеттің баспана бағдарламаларына өзгеріс енгізу қажет деп есептейді. Бүгінгі таңда тұрғын үй бағытындағы мемлекеттік бағдарламалар халықтың сұранысын қанағаттандырмауда. 2019-20 жылдары бұл ақшаға екі бөлмелі үйді алуға мүмкіндік болса, қазіргі уақытта пәтер бағасы өскенден тек бір бөлмелі үйді алуға мәжбүр болып отыр. Бақытты отбасы бағдарламасы аясында көп балалы отбасы деп кемі 4 бала, олардың ата-анасын қоссақ кемі 6 адам. Дәл қазіргі уақытта жаңа үйлер конкурс негізінде берілгендіктен кей отбасылар сол бір бөлмелі 32-40 шаршы метрлік аядай пәтерде тұруға мәжбүр. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше, қазір елде бір шаршы метрдің бағасы 481 мың теңге. Ал тиімді деп саналатын бағдарламаларда жеңілдік жоқ, дейді депутат. Баспанасыз отбасы көп, салдарынан ажырасу фактісі де көбейген. Әділет министрлігінің тіркеу қызметі мен заң қызметін ұйымдастыру департаментінің мәліметі бойынша 2022 жылы 129707 жұп некеге тұрса, 51220 жұп ажырасқан. Бұл дегеніміз үйленген жастардың 40%-ға жуығы, яғни әрбір үшінші жұп ажырасады деген сөз. Ажырасудың басты себебі материалдық қажеттілік екенін ескерсек, соның ішінде баспана бірінші орында. Баспана мәселесі бірден шешілмейтіні анық, дегенмен оған деген мұқтаждықты жою мақсатында мемлекеттік бағдарламаларды жаңартып қайта қарауға жет. Ашық дерек көздердегі мәліметтерге сүйенсек, баспанаға зәру азаматтардың саны 600 мыңға жуықтаған, ал жаңадан салынып жатқан үйлердің бағасы өткен жылдың соңына қарай 20%-ға өсті. Альмира Оразбай, Мәжіліс Лайф. Ақжол партиясы шағын бизнесті патент салығына көшіруді ұсынды. Депутат Ержан Бейсенбаевтың сөзінше, патент болған жағдайда бұндай бизнесті ешкім тексермейді, қысым көрсетпейді. Қазір қолданыстағы салық кодексінде патенттік салым төлеу қарастырылған, бірақ оның қарама-қайшы тұстары бар, дейді халық қалаулысы. Мәселен, кәсіпкердің жылдық табысы 2 миллион теңгеден аспауы тиіс, және оның жалдамалы жұмысшылары болмауы керек екен. Сондықтан депутат бизнес несиесіне 5 қызметкерге дейін жалдау мүмкіндігін беріп, патент бойынша жылдық айналымды кем дегенде 100 миллион теңгеге дейін арттыруды ұсынды. 2 миллион теңгеге тең жылдық айналым дегеніміз айлық айналымда 167 мың теңге. Ал ондағы кәсіпкердің өз табысы шамамен 20% немесе 35 мың теңгені құрайды. Мұндай ақша қай кәсіпкер жұмыс істейді? Ресми статистика бойынша 2023 жылғы орташа жалақы қазірдің өзінде 338 мың теңге. Яғни кәсіпкердің табысын орта айлыққа жеткізу үшін патент алу үшін айналым көлемін дегенде 10 есе көтеру қажет. Бір ғана осы шешім арқасында миллиардтаған теңге босқа жұмсалған бірде бір жұмыспен қамту мемлекеттік бағдарламалары бере алмаған мыңдаған жаңа жұмыс орындары ашылар еді. Елімізде медицина қызметкерлерінің кәсіби жауапкершілігін сақтандыру ұсынылды. Оның ережелерін денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният мәжіліс комитетінің отырысында таныстырды. Соған сай, дәрігер науқастың денсаулығы мен өміріне қатер төндірген жағдайда сақтандыру тәртібі қолданылады. Азаматқа өтемақыны сақтандыру компаниясы төлейді. Келтірілген залал үшін төлемнен бас тартылған жағдайда науқас сотқа жүгінуге құқылы. Сақтандыру жарнасының мөлшері медицина қызметкерлері тарапынан болған қауіп деңгейі мен тәуекел дәрежесіне байланысты анықталады. Сала мамандары мұндай өзгерісті енгізу көрсетілетін дәрігерлік көмектің сапасын арттыруға әсер ететінін алға тартты. Бұл заң жобасы бойынша медициналық қызметкерлердің соның ішінде мына медициналық көмек көрсету кезінде өзінің пиғылымен емес, немесе немқұрайлығымен емес жұмысын көрсеткен кезде қандай да бір жағдай пациенттің өміріне қауіп немесе қауіп төнсе, денсаулығы кемсе, сол жағдайлар қаралатын болады. Әрбір ал енді немқұрайлық немесе медициналық көмек көрсетпеу медициналық қызметкерлердің ол нормалар қылмыстық кодексте қалды. Бүгінгі талқыланып жатырған заң жобасына ол кірген жоқ. Қазір мәжілісте 50-ге жуық заң жобасы қаралып жатыр. Мұны палата төрағасы Ерлан Қошанов айтты. Парламентте өңірлердің үні естілуі тиіс. Сондықтан заңдарды талқылауға қоғам өкілдері мен тәуелсіз сарапшыларды шақыру өте маңызды, деді спикер. Бүгінге осы, келесі сенбі амандықта жүздескенше.